Алматыда қаңтар оқиғасы кезінде әуежайды басып алу ісі бойынша сот жалғасуда. Қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотта бүгін оқиға куәгерлерінен жауап алынды. Авиациялық қауіпсіздік қызметі мамандарының сөзінше әуежайға шабуыл жасалған күні олар нөмірі 5-ші бекетте тұрған. Кешкі сағат 8 шамасында нысанға 70-80 адам баса көктеп кірген, барлығы бетперде тағып алған. Әрі қарай ауа айқай шу басталып кеткенін айтқан. Еске салсақ, қаңтар оқиғасы кезінде әуежай бір апта бойы жұмыс істемеді. Нысанға шабуылдаушылар жалға алушылардың сауда дүңгіршіктерін қиратып, әйнектер мен бейнекамераларды сындырған. Қазір бұл іс бойынша 5 адам айыпталып отыр.